Алматы төрінде халық суретшісі кескіндемеші Әбілхан Қасиевтің мұражай үйі бар екенін сіз білесіз бе? Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби суретші өмірінің соңғы 15 жылын осы үйде өткізген. 2014 жылы 17 қаңтарда музей үй ретінде ашылды. Оның 4 залы бар. 54 жылдардан кейін ау деймін, оны ғылым академиясының алдында сол жерде демалып отырса, ғылым академиясынан түскі асқа шыққан Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев ағамыз көрет арты салысынан Әбілхан ағаны. Содан енді жасы кіші барып сәлем береді. Енді қазақтың тұңғыш суретшісі екенін біліп, соны халыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай, шығармашылығыңыз қалай деп сөйтеді ғой. Бәрі жақсы дейді, бірақ сол шеберханам жоқ, үйіміз тар деп айтады. Қазақ КСР ғылым академиясының академигі, әрі оның президенті Дінмұхамед Ахметұлы 1956 жылы Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің төрағасы болып сайланады. Дәл осы жылы кескіндеме шеберінің күрмеулі мәселесі шешімін табады. 1958 жылы бұл үйдің құрылысы аяқталып, суретші баспаналы болады. Кейін 66 жылы бұл үйді қайтадан обновить етіп, қайтадан салады. Бірақ 68 жылы мына Масевской қосымша салынады, осы шебер қаласы. Соны осында қызмет істейді. Музейдегі ең негізгі зал шеберхана. Бұл жердегі жұмыс күні-түні, қысы-жазы тоқтаған емес. Әлемдік мәдениеттің озық үлгісі саналатын теңдессіз туындылар осы жерде дүниеге келген. Суретшінің қылғаламдары, мольберті мен бояулары, тіпті қолшатыры да өткен күннен шым-шымдап сыр шертеді. Осы үйі, ана сақ шапаның үйі, несі дастархан жиналмаған, сондай бір керемет адам болған, кең жаңағы суретшілер, інілер, жаңағы ақыл сұрайтындар, шығармашылығына кеңес сұрайтындар бәрі келіп, бұл бір екінші суретшілер одағы сияқты болып кеткен бұл үй. Бұл қонақ бөлме, суретшінің жұбайы Сақып Жамал анамыздың мыс самауырыны көзімізге бірден түсті. 19-шы ғасырда жасалған құнды жәдігер екі дәуірдің куәсі. Сонымен қатар айна, қабырға сағаты, кітап сөресі, ыдыс-аяқтар да сол күйінде сақталған. Музей үйінің мына бір бөлмесінде ұлы суретшінің күнделікті тұрмыста пайдаланған заттар сақталған, мәселен, теледидар, радио қабылдағыш және жол сапарға шыққанда пайдаланған электр үтігі, әмияны, тіпті фотоаппараты да осында. Ал өзі киген бөркі мен шапаны музейдің ең құнды экспонаттарының бірі саналады. Содан кейін 14-ші жылы ашылғанда туған жері Талдықорған жақта Жәркен Панфилов ауданының Шежін деген жері туған жері. Сол жердің жерлестері анау Астау, Келігелсап, Қазан, Ескі. Енді сол ертеректегі ғасырдың 20-ші ғасырдың басында кейінде пайдаланып келді ауылдарда, сол заттарды кеп қойған. Мұражайда жалпы саны 180-нен астам жәдігер, тұлға өмірінің әр кезеңінен хабар беретін 30-ға жуық фотосурет бар. Тау тұлғаның түркісі, кенесары, медеу картиналары музей үйдің мәртебесін арттырып тұрғандай. Бұл Әбілханның әлемі, бұл Қастеевтің қазынасы.